Айта кетейік, қазір Қазақстанда 27 моноқала бар. Онда 1,5 миллион халық тұрып жатыр. Иә, моноқалалардың мұң ортақ. Жұмыс жоқ, инфрақұрылым тозған, көш тоқтамай тұр. Ал соның бір шешімі, жаңа тілшіміз айтқандай, муниципалды меншік десек, енді бірі индустриалды аймақтарды дамыту, жаңа жұмыс орындарын ашу. Қарағанды қаласының маңында халық саны 50 мыңнан асатын Саран деген шағын қала бар. Бұл моноқала болашақта машина жасау орталықтарының біріне айналуы бек мүмкін. Мысалы, осы қаланың индустриалды аймағында жолаушылар тасымалына арналған автобустар құрастырылады. Осыдан 3 жыл бұрын ашылған. Негізі, ашылуынан жабылуы тез мұндай өнеркәсіптен өршіл өндіріс күтпегеніміз рас. Бірақ уақыт өткен сайын Қазтехно зауыты машина құрастыру ісіндегі іргелі кәсіпорындардың біріне айналып келеді. Қытай мен серіктес компания тек өткен жылдың өзінде ғана 500-ден астам техника шығарған екен. Биылғы меже 900-ден асады. Осылайша бұл зауыт еліміздің автобус паркін жаңартуға үлес қоспақ. Қазақстанда 10 мыңнан астам қоғамдық көліктің тозығы жеткенін ескерсек, өңірдегі мұндай өндіріс бізге қажет ақ. Қазтехно зауыты осыдан 3 жыл бұрын Сарандағы индустриалды аймақта ашылған. Жолаушылар тасымалына арналған автобус пен электробус құрастырып шығарады. Зауыт әлемдегі жолаушылар көлігін өндіруші Ютон компаниясымен серіктестік орнатқан. Серіктестік аясында компания қазақстандық зауытқа қажетті технологияны кезең-кезеңімен береді. Сондай-ақ арнайы мамандар келіп, оқытады, үйретеді. Біздің өзіміздің корпоративный университетте оқиды. Шетелден, Қытайдан біздің келген әріптестеріміз өзіміздің осында істеп жатқан кәсіпорында істеп жатқан жұмыскерлерді үйретеді. Өзіміздің жас мамандар шетелге аспай, басқа өңірлерден жұмыс іздемей, өзіміздің өңірде осы үйдің қасында осы кәсіпорында жұмыс істеп жатыр. Осы цехта оқушыларды тасымалдайтын автобустар шығарылады. Бұл кезінде шетелде Американың киноларында ғана көрсетік ондай автобустарды. Жергілікті өнімнің үлесін арттыру міндеттің бірі осы. Қытай компаниясымен серіктестік жасалғанына қарамастан, бүгінде өнімнің 36%-ын локалды жұмыстар қамтиды. Алдағы 5 жылда бұл көрсеткішті 50-ден асыру жоспарланып отыр. 2022 жылы Қазтехно зауытында 568 көлік өндірілген. Биылғы жоспар 931 бірлік техника. Кәсіпорынға құйылған жалпы инвестиция көлемі 11,9 миллиард теңге. Зауыт жылына 1200 автобус құрастыруға қауқарлы. Қазір бұл зауытта 560 адам жұмыс істейді. Толық қуатына көшкен соң кәсіпорындағы қызметкерлер саны 1000-ға жетпек. Еңбек ұжымының басым бөлігі Саран қаласының тұрғындары. Саран қаласында туып өстім. Зауытқа жұмысқа тұрғаныма бір жыл болды. Жұмысым жайлы әрі ыңғайлы. Бізді жұмысқа әкеліп үйге жеткізіп салады. Тегін тамақтанамыз. Қытайлық мамандар жаңа технологияны үйретіп отырады. Сарандықтардың көбісі осы зауытқа жұмысқа орналасты. Жалақы тұрақты, міндетті медициналық төлемдер өтеледі. Қызметтік көлік және тамақтануда кәсіпорын есебінен. Қазтехно серіктестігінің оқыту орталығы мен корпоративтік университетінде жұмысшылар әр 3 ай сайын білім-білігін жетілдіру үшін арнайы оқуға жіберіледі. Зауыт тағы қосымша 400 адамды жұмысқа тартуды көздеп отыр. Былтырғы жылдың қаңтарында осында жұмысқа орналастым. Кәсіпорынның ашылуы біздің қаламыздың экономикалық тұрғыда дамуына әсер етті. Өндірістік аймақта қызмет еткенде үлкен жауапкершілік артады. Шама шарқым келгенше білімімді жетілдіріп, адал еңбек етуге тырысып жүрмін. Әр 3 ай сайын оқуға жіберіп тұрады. Елде қазір 10 мыңнан астам қоғамдық көлік тозған деген дерек бар. Сондықтан зауыттың өніміне деген сұраныс көбеймесе азаймайды деген сөз. Қоғамдық көлік желісін жаңарту бағдарламасы аясында олардың дені өңірлердегі білім беру ұйымдарына жөнелтіледі. Ауғанбек Манарбекұлы, Индира Жылқайдарова, 7 күн.